Hello students, how are you? Сәлеметсіңдер ме оқушылар, қалдарың қалай? Бүгін біз сіздермен 5-ші сыныпқа арналған ағылшын тілі кітабының 56-шы бетіндегі тапсырмаларды орындайтын боламыз. Reading International Festivals, I can understand a text about celebration. Халықаралық фестивальдар. Мен мерекелер туралы мәтінді түсінемін. Reading – оқу. Exercise number 1. Read and complete the text with the verbs, then listen and check. Мәтінді етістіктермен бірге оқып, толықтырыңыз, одан кейін тыңдап, тексер дейді. Go, decorate, make, celebrate, jump деген сөздер берілген. Осы сөздерді біз мәтінді оқу арқылы сол жерде түсіп қалған жерлерге осы сөздерді қоятын боламыз. Fernando. Hi, I'm Fernando and I'm from Spain. Сәлем, мен Фернандамын және де мен Испанияданмын. One of my favorite celebrations is the New Year. Менің сүйікті мерекелерімнің бірі жаңа жыл. New Year's Eve is the day before the New Year, and in Spain on New Year's Eve we eat 12 grapes at 12 o'clock. Жаңа жыл түні, жаңа жылдың алдындағы күн, ал Испанияда болса, жаңа жылдың қарсаңында сағат 12-де 12 жүзім жейміз. It's very funny. Бұл өте күлкілі. I also like my name day because I go to a restaurant with my family and we celebrate. Сонымен қатар маған есім күні ұнайды, себебі біз ресторанға отбасымызбен бірге барып тойлаймыз. Келесі бізде Heidi. Hello, I'm Heidi. Midsummer Day is in June and it is an important celebration here in Norway. Сәлем, мен Хейдимін. Жаз ортасы күні маусым айында және бұл Норвегиядағы маңызды мереке. The name of the celebration is Jonsak. Мерекенің аты Jonsak. On the eve of Midsummer Day, we make big fires and have parties outside. Жаздың ортасы күні қарсаңында біз от жағамыз, далада үлкен кештер өткіземіз. People dance and sing and my friends and I jump over the fire. We eat fish and potatoes. Адамдар билейді, өлең айтады, мен және мен достарым оттың үстінде секіреміз. Біз балық пен картоп жейміз. Келесі мәтін Clara. Hi, I'm Clara and I'm from England. Christmas is my favorite celebration. Сәлем, мен Кларамын және мен Англияданмын. Рождество менің сүйікті мерекем. We decorate our house and we have a big Christmas tree. Біз үйді және де үлкен шыршаны безендіреміз. The days before Christmas, my friends and I sing songs called carols in front of people's houses. We get sweets and money. On 25th December, we have a family meal. My dad cooks turkey and we open our presents. Рождество мерекесіне бірнеше күн қалған кезде мен достармен бірге адамдардың үйлерінің алдында өлең айтамыз дейді. Біз тәттілермен ақша аламыз. 25 желтоқсанда бізде отбасылық дастархан болады. Менің әкем күрке тауық пісіреді және де біз сыйлықтарымызды ашамыз дейді. Exercise number 2. Read the text again and write true or false. Мәтінді қайтадан оқып шығып, шын немесе жалған екенін айтуымыз қажет. Бірінші, Fernando lives in Spain. Фернандо Испанияда тұрады. True. Екінші, he eats grapes in a restaurant. Мейрамханада жүзім жейді. False. He eats grapes at 12 o'clock on New Year's Eve. Үшінші, Heidi celebrated Jonsak in June. Heidi маусым айында Jonsak тойлайды. True. Төртінші, her parents jump over the fire. Оның ата-анасы оттың үстінен секіреді. False. Бесінші, Clara sings songs on Christmas Day. Клара Рождество күні ән айтады. False. She sings songs during the days before Christmas. Алтыншы, Clara's mom cooks the meal at Christmas. Клараның анасы Рождествода тамақ жасайды. False. Her father cooks the meal at Christmas. Exercise number 3. Build your vocabulary. Match words 1, 5 to pictures A, E. Are there any special foods for celebrations in your country? Сөздік қорыңызды құрастыр дейді. Төменде көрсетілген 1-ден 5-ке дейінгі сөздерді суреттегі A-ден E-ге дейін көрсетілген
суреттермен сәйкестендіріп шық дейді. Және сұрақ қойылған, сенің елінде мерекелерге арналған арнайы тамақтар бар ма дейді. 1 бізде и болады. Жүзім, grapes. 2 бізде ди болады. Fish, балық. 3 бізде a болады. Potatoes, картоп. 4 бізде sweets, b болады. Тәттілер. 5 бізде turkey, c болады. Тауық еті, c болады. Exercise number 4. About you. Ask and answer the questions. Сен туралы сұрақтарға жауап бер дейді. Бірінші сұрақ. What days are important for you? Why? Сен үшін қандай күндер маңызды? Не себепті? The new year important to me. Маған жаңа жыл мерекесі маңызды. Себебі барлығымыз отбасы болып бірге отырып тойлаймыз. Екінші сұрақ. When is your next holiday? Сенің келесі мерекен қандай? Келесі мереке бізде жаңа жыл. Our next holiday is the new year. Үшінші сұрақ. Do you ever get sweets and presents? When? Сен тәттілер мен сыйлықтар аласың ба? Қашан? Yes, I do. Я аламын. I get sweets and presents on my birthday. Мен тәттілер мен сыйлықтарды туған күнімде алдым. Төртінші сұрақ. Are there any celebrations in your town? Where and when? Сенің қаланда мерекелер бар ма? Қайда және қашан? The most important city day. Ең маңызды күн қала күні.